Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін кокостан өте дәмді печенье дайындайтын боламыз. Ыдысымызға 2 жұмыртқамызды жарамыз. Үстінен қантымызды салып, жақсылап біркелкі қалыпқа келгенше араластырамыз. Одан соң үстіне кішкене тұз саламыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Енді кокосовый стружкамызды салып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін бірнеше уақытқа осылай қалдырып қоямыз. Кокосымыз көтерілгенше, ісінгенше. Енді ыдысымызды дайындаймыз. Міне біздің кокосымыз көтерілгеннен кейін осылай алып, қолымызды кішкене суға батырып, домалатып, осылай дайындап аламыз. Барлығын осылай дайындап шығамыз. 180 градуста 10-15 минут шамасында пісіріп алатын боламыз. Міндетті түрде қарап тұру керек. Өзіңіз қандай түске енгенін қалайсыз, сол уақытқа дейін ұстап аласыз. Бұл печенье кокосты ұнататын жандарға міндетті түрде ұнайды деген ойдамын. Сонымен біздің печеньеміз дайын, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіз, өкінбейсіз деген ойдамын. Ас болсын.